Ақтөбелік кәсіпкерлер әлеуметтік жобаны қолға алды. Қалалық жанар-жағармай құю бекетінде сұйытылған газ тегін таратылды. Алдағы сюжетте тілшіміз толықтырсын. Ақтөбелік кәсіпкерлер өңірде болған тәртіпсіздіктен кейін естерін жаңа жиып жатыр. Олардың көбі ғаламтордың жоқтығы мен транзакциялардың болмауынан зардап шекті. Осы күндері облыстық кәсіпкерлер палатасына 80-ден астам қоңырау келіп түскен. Сауалдардың дені коменданттық сағатқа байланысты бизнес субъектілердің жұмыс уақыты мен блоктарға қатысты сауалдар болыпты. IT-компания, она выполняет... Мысалы, IT-компаниясын алсақ, олар тапсырыс берушіге келісім шартта көрсетілген міндеттемелерді орындаулары керек. Егер олар осы уақытта жұмыстарын істей алмаса, еліктен жұмыс істей алмағанын дәлелдеулері қажет. Осы құжатта форс-мажордың себептерін түсіндіреді. Алайда бұл кәсіпкерлерді мойнындағы жауапкершіліктен босатпайды. Олар кейін барлық міндеттемелерді орындауы шарт. Естеріңізге сала кетейік, бизнесті қолдау үшін «Күшіміз бірлікте» атты қор құрылды. Қор құрамында комиссия зардап шеккен кәсіпкерлерді қолдау үшін қаражат бөледі. Демеу, қаржығы Алматы қаласы мен өзге аймақта зардап шеккендер ек арта алады. Қазіргі таңда қазақстандықтар үлкен соманы қорға аударып жатыр. Десек те, атымдай жомарт жандардың ішінде ақтөбеліктер жоқ. Елде жаңа экономикалық бағыт белгіленді. Президент министрлер кабинетіне тиісті тапсырма да жүктеді. Олар бір айдың көлемінде тығырықтан шығатын жолды табуы қажет. Ал Ақтөбе облысында төтенше жағдай режимі аяқталды. Полиция қызметкерлері облыстық әкімдік ғимаратын қоршаудан босатты. Және Әбілқайыр хан даңғылы бойымен көлік қозғалысына рұқсат берді. Жалпы қала қалыпты өмір сүру дағдысына оралып келеді. Және шаһар аумағында барлық дерлік шектеу шаралары алынды. Алкоголь өнімдерін саудалауға рұқсат. Сонымен қоса коменданттық сағатты да алып тастады. Ажар Хамитов, Ләйлә Әуесова, Жомарт Тойбергенов, Александр Грабарев, Тадыкағыры, Ектелер Нас үшін Ақтөбеден.